Саламат ма құрметті қошылар. бүгінгі сабақтың тақырыбы перпендикуляр түзулер және кесінділер параллель түзулер және кесінділер сабағымыздың мақсаты параллель қиылсатын перпендикуляр түзулердің анықтамаларын біледі параллель перпендикуляр түзулер кесінділерді ажыратады оқушылар алдымен дәптерімізге а және б нүктелерін белгілейік осы екі нүктені сызғышпен қосатын болсақ бізде ав кесіндісі сызылады егер де осы а в әрі қарай ұзартатын болсақ екі жағына қарай онда бізде ав түзуі пайда болады демек оқушылар жазықтықтағы а және в екі нүктесі арқылы тек бір ғана түзу жүргізуге болады түзуді латынның бас екі әріпмен белгілеуге болады немесе латынның бір кіші әріпмен белгілеуге болады суретімізде латынның екі а және в деген бас әріпімен белгіледік оқылуы ав түзеуі. немесе латынның бір кіші а әрпімен белгілесек а түзуі деп оқимыз келесі суреттегі түзулерді оқиық Асы түзуі б түзуі с түзуі д түзуі және мн түзуі оқушылар жазықтықта екі түзудің өзара орналасуының екі жағдайы болады бірінші жағдайы екі түзудің ортақ нүктесі бар екінші жағдайында екі түзеудің ортақ нүктесі болмайды берілген суретте екі түзеу және о нүктесі кескінделген о нүктесі осы екі түзеуге де жатады демек қиылысатын екі түзеудің ортақ бір ғана нүктесі болады бұл екі түзу қиылысушы түзулер деп ал о нүктесі қиылысу нүктесі деп аталады жазықтықтағы екі түзудің қиылысуынан төбелері ортақ төрт бұрыш пайда болады бірінші екінші үшінші төртінші бұрыш деп суретте белгілеулі тұр осы пайда болған төрт бұрыш келесідей түрлерге бөлінеді егерде бір бұрыштың қабырғалары екінші бұрыштың қабырғаларының созындысы болатын болса бұл екі бұрыш вертикаль бұрыштар деп аталады суретімізде бірінші және үшінші бұрыш екінші және төртінші бұрыш вертикаль бұрыштар деп аталады вертикаль бұрыштардың қасиеті бойынша олар бір біріне тең болады және қабырғалары бір түзуді құрап тұрған төрт жазыңқы бұрыш бар жазыңқы бұрыштар 180 градусқа тең суретімізде бірінші және екінші бұрышымыздың қосындысы жүз сексенге екінші және үшінші бұрышымыздың қосындысы 180 сексен градусқа тең тағы да сол сияқты қалған екі жазыңғы бұрыш бар келесі мысалды қарастырайық бірінші бұрыш 45 градусқа тең болса онда екінші үшінші төртінші бұрыштардың градустық өлшемін табайық бірінші және екінші бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең екендігі белгілі есептің шартында бірінші бұрышымыз 45 градусқа тең демек белгісіз екінші бұрышты табу үшін 180-нен азайтамыз 45 градусты тең 135. одан соң вертикаль бұрыштардың қасиеті бойынша бірінші және үшінші бұрыштар бір біріне тең болу керек демек үшінші бұрышта 45 градусқа тең келесі бізде қосындыдан екінші бұрыштың шамасы табылды 135 градусқа тең ол бізде төртінші бұрышпен вертикаль болады демек екеуінің мәні бір біріне тең жүз градус үш бұрышты сызғышты алып ао ды тік бұрышын сызайық ао және ода қабырғаларын созып ав және с кесінділерін жүргіземіз ао ды 90 градус болғандықтан сов да 90 градус болады себебі екеуі вертикаль бұрыштар демек ав және с д бір бірімен тік бір жасап қиылсады ал бір бірімен тік бір жасап қиылсатын екі түзуді біз перпендикуляр түзулер деп атаймыз белгіленуі ав перпендикуляр сд ға оқушылар екі түзудің өзара орналасуының екінші жағдайы ортақ нүктесі жоқ түзулер яғни бір бірімен қиылыспайтын екі түзуді біз параллель түзулер деп атаймыз суретімізде а және б түзулері бір біріне параллель параллель түзулерді біз өмірден де көп кездестіреміз мысалы темір жол, пешеход қатар өскен ағаштар тоқ сымы бізде параллель түзулерге мысал бола алады оқу тапсырмалары а түзуін сызыңдар а түзуіне жатпайтын е нүктесін салыңдар е нүктесі арқылы а түзуіне параллель түзу жүргізіңіздер есептің шартын мұқият оқып тапсырманы орындаймыз екінші оқу тапсырмасы дәптерге ав с үшбұрышын салыңдар оның а в қабырғасының бойынан е және к нүктелерін белгілеңдер е нүктесінен к нүктесінен а с қабырғаларына параллель е н к л түзулерін жүргізіңдер неше үшбұрыш пайда болды үшбұрышты жазыңдар есептің шешуі алдымен а үш үш саламыз одан соң а қабырғасының бойынан е және к нүктелерін белгілейміз осы нүктелерден асыға ға параллель етіп түзеу жүргіземіз в мен қиылысқан жерн н және л нүктелерімен белгілейміз бізде е н және к л түзулері пайда болды енді бізде осы шыққан фигурадан неше үшбұрыш пайда болған табайық алдымен авс үшбұрышы кл түзуі арқылы КВЛ үшбұрышы түзуі арқылы ЕВН үшбұрышы пайда болды үшінші оқу тапсырмасы суреттегі а тікбұрышты үшбұрышы мен ф тікбұрышты үшбұрышының параллель қабырғаларын белгі пайдаланып жазамыз және в бұрышының градустық өлшемі елу бес градус болатын болса ADF бұрышының градустық өлшемін табамыз есептің шартын мұқият оқып дәптерімізге суретті саламыз есептің шешімі а д в бұрышы бізде жазыңқы бұрыш оның шамасы 180 градус градусқа тең осы жазыңқы бұрыш бізде үш бөлікке бөлініп тұр а д ф бұрышы ф е бұрышы е ды, В бұрышы бұл үш бұрыштың екеуі бізде белгілі в д е бұрышы есептің шартында 55 градусқа тен. Ал F Е бұрышы тік бұрышты үш бұрыштың бір бұрышы болып тұр. Тік, яны 90 градусқа тен. Белгісіз үшінші бұрышты табу керек. Ол ADF. Осы үш бұрыш түгелімен 180 градусты құрайтын бұғандықтан үш еуінің қосынсын 180-ге тенстіреміз. ADF қосылған 90 градус, қосылған 25 градус, тен 180. 90-ға 25 градусты қосамыз 145 градус. Ады қосылған 145 градус, тен 180 градусқа. Ады тен болады, 180 -тен азайтылған 145. ADF F тен 35 градус. Осы екі ағысы және ф e, тік е үшбұрыштарының бір біріне параллель орналасқан қабырғаларын белгілейтін болсақ DF параллель вс ға д е e параллель ас ға а параллель ф e қабырғасына осымен біздің оқу тапсырмаларымыз аяқталды сәтті орындалды деген үміттемін бүгінгі сабақта өткен білімімізді бекіту мақсатында бекіту тапсырмаларын орындаймыз тапсырманы орындау барысында ұсынылған дескрипторды басшылыққа алайық бүгінгі сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар